Армысы көрімен, қара жол қателікті кешірмейді. Аңдамай басқан әр қадамыңыз сіз үшін қауіпті болуы мүмкін. Әсіресе, жаяу жүргіншілер жолағын елемей, жолдың әр бағытынан бет алды кесіп өте беретіндердің амандығына ешкім кепілдік бермейді. Бұл үшін сіз жауапқа тартыласыз және айыппұл төлейсіз. Ауру қалса да әдет қалмайдының кері дерсіз. Жөнсіз жерден жол тауып, рұқсат етілмеген орындардан көшені қиып өту үйреншікті үрдіске айналып барады. Әкімшілік полиция басқармасы жыл сайын тұрғындарға түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, рейдке шығады. Десе де, айтылған кеңес салынған айыппұл аздық етіп жатыр ма? Айтеу, нәтиже шамалы. Амансыздар, аға инспектор Такиев, қайда асықтыңыздар, ағас? Жол жүру ережесі бойынша болмайды ғой, білесіз ғой. Артыңызда бая қараған кезде бағдаршам тұр, жап жақын жерде. Өтпейсіздер ме уақытылы? Мені мына жақта тұр, не мына жақта арнайы жол жүретін жаяу жүргіншіге арналған жол бар. Құжаттарыңызды, аты жөніңізді айта қойсаңыз, жол жүру ережесін тиесілі емес орында өткен жағдайда әкімшілік кодекс бойынша 615-ші баптың 1-ші тармағымен 2 айлық есептік көрсеткішін айыппұл салынады, суммасы 5302 теңге. Осы 615-ші баптың 1-ші тармағы 2-ші мәрте қайталанған жағдайда айыппұлдың көлемі 26510 теңге болады. Соны білгендеріңіз абзал. Жол жүру ережесін бұзбаңыздар. Тұрғындар арасында бұл жай ғана әкімшілік құқық бұзушылық, әрі барса айыппұлмен құтыларымыз деп қарапайым қабылдайтындар да жетерлік. Әйтсе де, жолды кес-кестей берудің кесірі басқаға тиюі мүмкін екенін қайдан білсін? Айталық, жаяу жүргіншілер жолағы жоқ жерден жүгіріп өттіңіз делік. Соның салдарынан жол көлік оқиғасы орын алса, обалы кім деп болмақ? Ондай жағдайда сіз баяғы сол айыппұлмен құтыламын деп ойласаңыз, қателесесіз. Темір торға топ ете қалуыңыз да мүмкін. Жаяу жүргіншілер жолағы жоқ жерден кесіп өтудің салдарынан жол көлік оқиғасы орын алып тұрады. Осындай жағдайда жаяу жүргіншіге қатысты 10 айлық көрсеткіш айыппұл салынады. Егер де бір жылдың ішінде ол кісімен қайталанып, дәл осындай құқық бұзушылық байқалса, ол кісі 3 тәулік қамауға алынып, 20 айлық көрсеткіш айыппұл салынады. Жаман айтпай жақсы жоқ, жолым болсын десеңіз, жолаушыға тән мәдениетті сақтаңыз. Бірдің кесірі мыңға тиіп жүрмесін, өйткені өзгелерге де амандық керек.